Түрік дәрігерлері коронавирустың емін таптық деп жар салды. Олардың емдеу жолы сәуле терапиясы. Бұл видеодан сіздер COVID-19-дан емдеу үшін алғаш рет қолданылған түрік технологиясы жайлы мәлімет аласыздар. Елдің оңтүстігіндегі Диярбахыр қаласында 46 жастағы ер адамға сәуле терапиясы қолданылды. Бұл жаңалықты Гази университетінің жүрек-қан тамырлары хирургы Хикмет Селчук ашты. Жаңалық түріктің беделді басылымы Анадолу агенттігінде жарияланды. Адам бойындағы вирусты өлтіретін бұл әдісті медицина саласындағы шенеуніктер де мойындап отыр. Олар коронавирус жұқтырғандарды емдеудің түрлі әдісі барын, алайда дәрігер Гедик қолданған әдіс әлемде бірінші екенін мәлімдеді. Осылайша шенеуніктер коронавирус жұқтырған адамның емделіп шыққанын мақтанышпен жария етті. Аурудан айығып шыққан адамға келсек, Махмут Орак 18 маусымда ауруханаға түскен. Дәрігерлер оның коронавирус жұқтырғанын анықтаған. Махмуттың өзі 5 күн бойы үйде отырғанын, ал жағдайы күрт нашарлағанда ауруханаға жеткізілгенін баяндады. Сәуле терапиясымен емделгеннен кейін оның ауырсынуы басылып, кейінгі тестілеуде бойында коронавирус жоғы белгілі болған. Емдеу тәсілі жайлы Гедик Мырза былай деп баяндайды. Мен вирус ауруларынан емдеу үшін терапияға клиникалық зерттеу жүргіздім. Сол аурулардың ішінде COVID-19-да болды. Turkish Beam деп аталатын емдеу әдісін Түркияның денсаулық сақтау министрлігі мақұлдады. Айта кетсек, Turkish Beam бұл сәуле терапиясы жүйесі. Оны ғалымдар 3 жыл бойы жүргізген зерттеуінің арқасында жасаған. Бастапқыда бұл процесс вирус және бактерия сияқты микроорганизмдерді зерттеуден басталған. Ал кейін бұл зерттеу токсикологиялық сараптамаға ұласқан. Ғалымдар адамға зерттеу жүргізу алдында бұл емді жануарларға сынап көргенін айтады. Ғалымдардың айтуынша, бұл ем түрі микроорганизмдерді, бактериялар мен вирустарды адам ағзасынан жоя отырып, адам ДНК-сындағы жасушаларға қатер төндірмейді. Ендігі кезекте дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының бұл ем түріне қатысты пікірін күтейік.